бісмиллахиррахманиррахим. аға, енді көп адамдар тыңдайды екен, солар маған хабарласып сізге сәлем айтып жатыр. Өте жақсы тақырып қозғап жатсыңдар, рахмет сіздерге дейді. Бірақ абай болыңыз, сіздің дұшпандарыңыз көп болады дейді. Соның ішінде жаңағы айтып кетейін аттарын, жаңағы суретші Бақтыбек аға, және де осы телефон арқылы танысып жүрмін, өзі хабарласып танысқанмын. Қуат Қажы дейді, Алматыдан емшікен, ол да сәлемін жеткізіп жатыр. Негізі біздер бір жиналып, бір жаңағы админ опытын жасау керек деген сияқты әңгіме айтады ол да. Негізі айтатын жаңағы, сіздер жаңағы масхапшын тигізбей ақ қойыңызшы дейді да, өтінеді да, солай айтпай ақ қойыңызшы. Енді өзілер, олар енді сіз бір сөзіңізді айтып кеттіңіз, жаңағы намат нәсіліне жалғанған бір 10 000 қазақ болады деп, ер адам солар жетіп жатыр дейді да. Бұларға енді сөз тигізу орысша айтқанда смысл жоқ дейді да, бұлар бертіқ айтпайды шетке қарай. Енді сондай бір ескерту айтылады, өтініш. Рахмет. Осы мынау бұл да енді бір біздің тілектеріміз, ниеттеріміздің бір арнадан тоғысып жатқан шығар. Бұл да енді осы номадтық дайындық. Бірақ енді былай, әр нәрсенің өзінің кезеңі бар. Біздерге ата жолы шында әдепте басталды да, кейіннен мына масхап болсын, ел мекен қауіп төндіре бастады. Себебі неге? Ол барлығы кімде ақпарат болса, сол басқарады деген да. Сондықтан олар қорқып кетті. Олар бүйте-бүйте шынымен мынау ақпарат осы халықты өздерін ертіп алады да, сонан кейін біз енді өзімізден айырылып қаламыз мынан жағдайымыздан. Белгілі ғой енді, халыққа әйтеуір жұмаға шақырып, мешітке шақырып ұйытып жатыр, бәрі өздерін ғұлама деп атап алды. ғұламалар кеңесі бар, кімнен сұра? Имамнан сұра. Осындай дәреже алды, биліктің алдындар. Осындай жағдайда бұл жерде іштарлық басталды да, сол бір жағынан әбілістің де бұл шабуылы ата жолын кәдімгі басынғанда ең төменде кім көшеде жүріп қана ата жолын бүлдіріп жүр, соларды ұстап алды да, міне ата жолы деп ақпарат түрде жұрттың ана қорқыныш кіргізді. Бұлар садақамен жинап жатыр жұртты, бұларды осыдан түрі мынау кедей болып қалады деп. Шынында ол түсінбеген адамдардың ішінде қорқып кетті. Шынында сырттағы олай ғой, оны халықты кінәлауға болмайды. Біз солай қылып берді, соның ішінде біз аз ғана біз топ қалдық. Бұл жерде мен 8-9 жылдай мен телефонымды тыңдап соңында кінәлі жүрді. Бұл жерде әр сөзім мен аңғылып отырды. Сонан кейін болған, қазір анау масқашылар пен сенің жағыңды сындырамын, жағыңа жылан жұмыртқасын деп ешқандай сайттарға кіргізбейтін, бұл бар жабылды осылай осындай. Оған қоса бүгіні білімді қауым, ақын жазушыларымыздың бәрі, мен сонда осы мына Дулат Исабеков, Мұхтар Шаханов ханып небір осы ғұламалардың мынау кім философтардың алдынан жаңағы өттім алдынан. Осылай болашақта кеше Ырысбек Сәрсенбаев дейді ғой, бұлардың да алдына бардым. Біз қазақты осындай рухани күйзеліс келіпті, біз дағдарысқа ұшыраймыз. Мынау осып жатқан өндірісіміз, жауып жатқан табыстарының бәрі берекетсіздікке ұшырайды, осындай жағдайға келе жатырмыз деп мен сол алдын ала осының бәрі тараттым. Жазылған сол уақытта жалғаны қазір болып жатыр. Сөйте сөйте бұл шында мына қауіп маған өте күшейді. Сөйтіп мына ақырында қорқыныш қылып, мен өзім әйелім өзі қарсы шықты. Сен мына түріңменен сен балаңды құртасың деді, ашықтан ашық айтты. Ана қызым орнында істейді енді ішкі істер ісінде, сен қызыңа зиян тиет деді. Сосын ана балдарым жалын, папа мынауыңды қойшы деді да, не істеп жүрсің деді да. Сен енді сен бізді құртуға айналдың дейді да. Сосын мен ойланып екінші жағынан үйден тамақтан мен тамақ ішу мүмкін болмады, әбіліс жан жақтан мен қыспаққа салды. Сонан кейін үн түнсіз үйден шықтым да осы астынан пәтер алып, осы мына келіп астына осы ел биліктің түбіне отырып сөйтіп жөтіп осы қамшыны, өгізі қамшыға тыйым тұғын, бенегеден көгеріп қалатын болса сен соттап жіберу деген осындай оп оңай тұғын. Сөйтіп жүріп мен қамшыны да тастаған жоқпын. Сөйтіп жүріп мына жақып прокурор болған кезде сынап жақыпқа да айттым, мен соттаңдар дедім да. Ата жолының ең ешқандай сендердің билікке заңға бағынбағаның бір менмін, соттаңдар, мен соттың алдында жауап беремін деп. Осылардың бәрін өтті Құдай, енді маған сөйтіп талай нәубеттен құтқарды дейді. Ең нәубет артта қалды. Енді керінше қазір Назарбаевтан бастап билікке біз қауіп төндірдік. Қауіп төндірген не? Біз құтқарушымыз, керінше олардың алдында азаптарын ескертіп жатырмыз. Енді қазір қауіп мынандай жағдай енді.
қайта бізден қорқу емес, бізден енді қазір Масимптен бастап бізден қорқсын. Себебі қазір Алла Тағала шындықтың бұлағын ашты. Мысалы, Масимптің қай жерде, қай елде мемлекетке ақшасын тығып тұрды, қандай қылмыс жасады, қандай нәрсені, біз ертең соны көріп білдер шығарамыз, дайындап ашып береміз. Кез келген кінінің, кез келген адамдардың рұқсат беретін болса, ондай егер де неғатын болса, біз соның бәрін ашып беруге мүмкіндік бар. Тіптен қазір біз мына осындай еркектерді осы мықты жаңадай сол қазыға барын деген олар дұрыс ата жолын меңгерсін, біз соларды дайындайық. Тіптен мына Путиннің анау Трамптың солардың анау ақпаратына кіріп солардың қылмыстарын әлемге әшкере қылуға бізде мүмкіндік бар. Міне, ақпарат Құдай кімде берсе солар басқарады. Сондықтан бұл жерде қорқыныш жоқ. Қайта енді масқапшылар ертең осы октябрь айына дейін, қараша айында халықтың алдында масқара боласыңдар. Имамдардың бетіне түкіретін жағдай өткені, білім қайда тұр? Білім қазір ата жолында тұр. Мінекі қазір екі кітап мінекі шықты. Екі кітап мінекі мынау, екінші кітап Биікті бағындыру, екінші кітап бұл Абай мен Шәкәрімнің арасындағы жалғану. Бұнда тұрған қазір үлкен мынау ақтан аят бер деген әрбір оқыған адамға аянға өзінің тағдырына жалғануға алда кілтін берді. Осындай кілтін беріп тұрған кезде бәрі бізге мұқтаж болып тұрғанда біз Құдайдан қорқпай сол біз пенделерден қорқу деген ол осының бәрі әшейін нәрсе, бос нәрсе де. Сондықтан ағайындар, қазір қайта керінше біз мына Құдайдың осындай құдіретін шындығын түсіріп осында мынау қазіргі осы мына ел билеуші болсын, ақын жазушылар болсын, бұлардың бәрі отбасынан осындай күйзеліске тұрып, тағдырларынан үзіліп, осындай үлкен сынаққа түсу қаупінде тұр. Қазақ халқы қазір аштықты да көруі мүмкін, мынандай кете берсек. Енді айналып келгенде қазір міне күнделікті үкім өзгеріп жатыр. Ақпарат бізде тұр. Мысалы, сайлау кейінге шегеріледі. Сонда ақпарат түсті. Ақпарат түсті мінекей. Міне кеше түндегі түскен ақпарат сайлау кейінге шегеріледі. Мен соны сұрадым. Айтып отырмын, екі рет болады деді. Екі рет болады деп тұрсың, екі рет болу керек тұғын, солай жазылды ғой. Өткен екі рет болу қалай болатындығын. Бұл жерде жауап берді. Өткенім ел биліктің әртүрлі жағдайменен мына сайлауды бұрмалайды. Яғни қол жинайды. Өйткені қазір сайлау басында тұрғандардың бәрі кімдер онда тұрған? Мектептің мұғалімдері, мектеп басшылары, детсад, олар тәуелді ғой билікке. Оларға тапсырма бердім, ол орындау керек, болмаса жұмысынан айырылады. Сен пәлен адам әділетсіздік басталған. Иә, әділет. Енді сол әділетсіздік Құдай оны ашып беріп халықты ашындыратындығын. Міне сынақ ұстатындығын. Халық ашынып көшеге шығып, соның бәрін ұнатындығын. Соған келе жатыр. Сөйтіп ұстап. Бәрін итермелеп жатыр. Сөйтіп ұстап беріп, осында халықтың Құдайдан түскен жоға ғой. Сөйтіп мына ел биліктің бет пердесін ашуға осындай сынақ түсірген тұғын. Бірақ енді қазіргі халықтың ниеті өзі қазірден халықты оята бастады. Осындай жағдайға жеткізбес үшін бұл ел билікті де осындай тығырыққа қадырмасын, ел билікке сынақ салды қазір. И мына қазір біздің елбасымыз бұрынғы Назарбаев мақтанып отыр ғой, мен 100% сайланар едім деп. Осы жалған. Бұл Құдайға та қарсы сөз айтты. Себебі Назарбаевты біз бақылап отырмыз. Қаңтар айынан бастап сынақ түсті елбасына. Сол қыспақ түсті. Ақшасын жоғалтты. Яғни кешегі Дариғаның Америкаға апарып жоғалтқан ақшасы, бұғатталған ақшасы сол өзінің әкесінің ақшасы еді. Біріншіден ақшасын айырылды. Екіншіден Назарбаев үлкен бұл мына қара бақсылық тұрғында көріп кел. Қазақтан ең жоғары көріп кел осы елбасы Назарбаев еді. Қарақуатпенен. Ол кез келген әкімнің қазіргі несін алдын ала біліп отыратын еді, не істейтінін. Сондықтан қазір оны біліп қояды, ауыстырады дереу. Сондықтан мен көрдім бе, мен бір жан тәнті болатын тұғым да. Дүниесін басқаруда мысалы біздің Назарбаевтай адам болмайтын шығар. Өте бір керемет саясат ұстанды да, жұрттың бүлдіретін нәрсесін күні бұрын ол түзеп отырды мінекей. Бұл дүние тұрына. Бірақ екінші жағынан рухани жағынан қарама қарсы қылып қазақты тозаққа байлады, қара нәсілге айналдырып болды. Бұл да сол біздің Назарбаевтың көріп келдігінің жемісі мінекей. Осындай жағдайда оның осы көріп келдік жабылды. Ол өзі тығырыққа тіреле бастайды. Бұрынғыдай хабар білмейтін болды. Сонан кейін ақшасынан айырылды. Ол сезді, бұның артында үлкен күйзеліс тұратын білді. Сөйтті де ол дереу Тоқаев дауыстыра қойды орнына. Ол енді ана көбіске айналыспай Тоқаев арқылы жасаймын деді. Бірақ бұл жерде тағы да Құдай ескертті оған. Сен енді
мына өзіңнің жинаған ақшаңды халықтың алдына беріп, халықтың алдында ақтан сені Алла Тағала қорғайды. Яғни сен рухани түбі осындай аянға қайттан жалғанасың деп. Бірақ оны ол істеген жоқ. Әлі қарай тағы Құдай маған не істейді дегендей мақтана бастады. Босындай жағдайда кез енді қазір оған тағы да қыспақ тұрды. Енді ол ойлады. Мен Дариғаны қалайда осы ел бас шығып өзінің орнына қоям деп еді. Оны Дариға сынақ салды қазір. Дариға өзінің басымен қайғы болып кетеді енді. Осыған келді мінекей. Оттың басына сынақ келді. Сөйтіп осындай сынақ келді. Ел биліктер енді не болды? Қазір ел биліктің арасына өрезі араздық салып жіберді Құдай. Енді қазір олар бірін-бірін тыққан ақшасын ашып, халықтың алдында масқара болады. Бір осындай масқара болатқан кезін шетелдің күштері бұған араласайын деп тұр. Қытай араласады. Араласып жатыр ғой. Қытай араласады. Мінекей, Россия араласады. Не, ең негізгі бізге Қытай мен Россия. Кезін ата-бабаларымыз айтқанда, бір жағында мына орысың тұр, аюың. Бір жағында айдаһардай мына Қытайың тұр деп. Қытай темір қаққан, орыс ағасы оны шірейді кетеді деп міне. Бізге орыс сендерге жақындау дегенде, негізі саясатты орыспен ұстаңдар деп ата-бабаларымыз тапсырып кеткен ғой. Орыстығы ол ұзаққа бармайды, ол шірейді, оңай деп. Ал Қытай қатысың, ол темір қаққан деген сөз қара нәсіл дейді ол нағыз. Оған байлансаң, оны қайтып шыға алмайсың деп тұр. Осындай жағдай. Байланып отыр ғой. Осындай күштерінен бір жағынан мына Әбілғазы бастаған топтар олар да осындай қарулы немен әсер еткісі келеді. Қаруменен осындай жағдайда сайлау кейін қарай шегерілет. Бірін жағынан халық наразылық туады халықтың арасынан сайлауға деген. Өйткен қысқа ғана уақыт берілді. Осындай аласапыран қылып жатыр. Әрі оразаның ішінен сөйтіп тығырыққа тіреп қойды да жұртты. Айттырмайды. Осыдан қойып сайлау енді кейін қарай шегерілет. Ол енді қазір енді онан кейін міне қазір күнделікті бұл мысалы осыдан енді алып қанша дегенмен енді әйтеуір ақылы бар, ел басқарған тәжірибесі бар ғой. Мысалы Назарбаев есін жинап бір шешім шығартуы мүмкін. Ондай жағдайда тағы да оңылық қарай бұрылады. Егер де жоқ, ерегіс біз қалай да осындай біз Тоқаевты қоямыз, осыған Тоқаевтың көп ерліктерін қылмыстары ашылып, бірін-біріне Тоқаев әйелімен шетелге қашып кетуі мүмкін. Міне осыған дейін алып, міне сынақ басталды. Осыдан кейін тағы да сайланатын елбасылар мен өйтем бүйтем деп көп мақтана берсін. Бұл жерде қазіргі жерде біз рухани қайда осы бұрынғы ел биліктің жүйесін бұзу керек. Соған мейлі оған Қосанов келсін, мейлі Төлеутайып келсін, мейлі мүмкін Иманғалиды шақырама. Осындай қалайда біздің рухани тұрғыда алға бассақ қана біз қалған уақытта мынау келеатқан экономикалық қана өндіріс дағдарыстан біз аман жеңілдікпен өтеміз. Болмаған жағдайда біз тек қана осы заңменен кешегі мынау оппозиция қарсылық үшін біз заңмен бәрін қарық қыламыз деп отырсақ біз аштыққа ұшырайын деп тұрмыз. Егіннің жағдайы қиын болайын депті. Көрдің бе? Қазір мен қар жауып жатыр ғой. Біздің сосын мына тамақтың тағам құнын көтерілейін деп тұрмын деген. Осының өзі біз Қытайға тәнті болып қаламыз. Оны уын жейміз тағы да. Сонымен бірге ақшаның құны тағы да түсейін деп тұр. Осылардың бәрін алдын алу керек. Бұнан шығатын бірақ жол бар. Онан Құдайға жалбарыну қалыпты қалайда соған келіну. Осыған байланысты тағы да Алла Тағаланың беріп отқан егер де біз халықты жинап, құрбандық шалдырып, осы тасаттық жасап, Алла Тағаладан бізге иманды басшы сайлауын, біздің арамызда бірліктің болын, біз басымыз қосылып осындай жағдай жасай берсек, өгізде керінше мына кәсіптің жолы ашылады деп отыр. Яғни тағы да қосымша қазақ елінде жұмыс көздер пайда болады. Ондай кезде бізде Алла Тағаланың түсірген көп үкімдері тоқтатады. Яғни Алланың өзінің уәдесі бар, мен өлімді де тоқтата тұрамын деген. Яғни бізге Алла Тағала сол ажалды пәлен күні өлесің деп жазып қойса, соның өзінде тоқтата тұрамын деген Алланың уәдесі бар. Бәрі өзіміздің ниетімізге, Алланың қолында. Сондықтан халықты қазіргі жағдайда мынау бір-бірімізді бір шамалы ғана қазақ бір-бірімізді тартқылап, сен оппозицияда болған жоқсың, сен өткен жоқсың деп осындайды доғару керек та. Бәрі Тәңірдің қалауыменен Алла Тағаладан сұрап, қалайда біз осы бейбітшілік жағдайда біз мына бұрынғы ата заңымыз қайттан өзгертейік. Біз өзіміздің ар-ұятты, өзіміздің қазақтың елдігін, ұлттығын сақтайтын халыққа айналу жолына қалай түссек, қалған біздің жерден көктен түсіріп, жерден өндіріп, біздің қалтамыз тамағын тоқ қалу жасын оны Құдайдың өзіне тапсырайық та.